Бәріңізге ассаламу алейкум. Сіздермен керек арнасы. Қауын дәнінің пайдасын білдіңіз бе? Бүйрекке ем болады екен. Туысқан інімнің бүйрегі ұзақ уақыт ауырып, өзеге түсіргенде, дәрігерлер оның біреуінің семіп бара жатқанын айтқан. Ініме бір бүйректі алып тастау қаупі туып, не істерін білмей жүргенде, келініміз облыстық аурухананың кезегінде тұрып, бір ұлты басқа әжеден осы емді естиді. Ақшаның қат кезі. Келін үйге келе салып, бір қасық қауынның дәнін бізде шопағы деп атайды. Баяу отқа 5-10 минут қайнатып, артынан ашқарынға жылылай күйде ішеді. Бұл дәрінің ішсі кетіретін қасиеті бар. Дегенмен қорықпау керек. Інім бір-екі айдан кейін қайтадан өзіге барса, ондағы дәрігерлер бүйректің қайта қалыпқа келе бастағанын көріп, қайран қалыпты. Қазір інім құрылыста сосын қарауыл болып жұмыс істеп, шапқылап жүр. Бірақ мен қауын дәнін қанша күн ішу керегін сұрамаппын. Ал сіз осы жайында білдіңіз бе? Білсеңіз, толығырақ жаза кете аласыз ба? Назарларыңызға рахмет.